Исәнмесез, эфирда Татарлар тапшыруы. Без сезне дөньяның төрле илләрендә яшәүче милләттәшләребез тормышы, көн күреше белән таныштырабыз. Бүген 9 май, Бөек Җиңү бәйрәме. Матурлыгы өчен бу көннәрнең кемнәр генә корбан булмаган. Исемнәрен тарих безгә үзе саклап килә ерак еллардан. Әйе, Бөек Ватан сугышында катнашучыларны искә алырга, хөрмәтләргә тиешбез. Бүген безнең программада. Қазан Бейік женуінің 73 еллығын белгілей. Женгу парадыннан біздің репортаж. 1945 елда біткен соғыш оның үшін 2 елдан сыңғына тәмамлана. Бейік отан соғышы ветераны Хәлим Бәширов. Пайда нендей заварухы бар, полның бұйығын бізді таушыларанды. Апет соғыш башланды. Венада болдық, шындан таушыладылар Чехословакия, Прага. Түмән өлкәсенең Түре ауылында Бөек Ватан сугышы солдатларына һәйкәл ачылды. Как надоели войны на свете! Гибнут солдаты и малые дети! Бөек Ватан сугышында ул Кырымны азат итүдә катнаша. Лотфулла Сәйфуллин белән таныштырырбыз. Кырымда 75 көн сугыштым. 75 көн сугышка катнаштым. Шуннан шундый бер нидә наступлению вахтында минем бутымның түбеннән пуля үтте, ранен булды. Тарихи Ватан сәхифәсендә билгесез солдат һәйкәле. Билгесез солдатка һәйкәл Казанның тарихи үзәге Горки паркы мәйданында, Вахитов районында урнашкан. Бүген Бөек Җиңүнең 73 еллыгы. Милләттәшләребез яши торган бик күп төбәкләрдә Бөек Ватан сугышы һәм тыл ветераннары, сугыш чоры балалары белән очрашулар, мәктәпләрдә хәтер кичәләре уздырыла. Мәчетләрдә яу кырларында ятып калучыларның рухына дыга кылына. Статистика буенча татарлар Бөек Ватан сугышында катнашкан халыклар арасында сан ягыннан 2-нче урында тора. Батыр ул кызларыбызга мәңгелек дан. Күпме газаплар белән килгән җиңү бәйрәме. Билгеле инде безнең буын аны хәтерләми, әмма иң мөһиме ел саен хәтирәләрне яңартып тору кирәк. Хәзер без җиңү паркында. Бөек җиңү бәйрәме чәчәкләр салудан башланып китте. Блокада Ленинграда, Европа, Третий Украинский фронт, Венгрия, Австрия, Чехословакия. Где победу встретили? Чехословакия, около Праги. Желаете? О, голубое небо. Ну, вот сегодня с радостью, видите. И что обидно, однополчан-то моих, однополчан-то у меня, я один вот солдат, видите, а однополчан-то моих нет. Жүзінде тынышлық Алла берсін, саулық берсін. Раббым, барында яхшылықтарына ғана берсін. Тыныш жатсынлар, я Раббым, Құдайым, біздің дұғаларға барып жетсін, я Раббым, Құдайым. Сағышлы бейрем, бек сағышлы бейрем бұл. Өздері бізде, я. Мен, жүрек түзмеді. Ішіне яуаларды, үлгенлер ішінде. Сәннік саулы көкләр, көк үзләрі біз тыныш, аяз болсан хәр вақат. Әйтігіз әлі рәхиметі, біне кімнің портретін тұтып шықтығыз бүгін, хәм сіздің үшін нинди бәйрем бұл? Сәмесіз. Бұл біздің үшін бік зұр бәйрем, шүнкі біздің бабай, әрімеға кеткеш, Украинада служит етедеген.
уже қайтыр вақыты жеткеш, соғыш башлана. Соғыш башлангаш, ол Украинада бетмір яралана. Госпитальгалеге, госпитальден соң, кете тағын соғышқа, тіріліп, немецлер пленға олалар дағын, олып кетелер Германияға, ол шында лагерда бола, бабай. Асабаждат еткеш енді, біздікілер Берлинна оны жіберелер еге. Екі тапқыр лагерға леге ол Германияда болған шағында. Міне бұл тарихны сізге кім сүйледі? Қоян білесіз? Бұл тарихны білеміз бабушкадан. Бабушкады бейті мендің біздің бабайының қатыны. Менің әтиімнің бұл әтісі, әнісі бола. Алар бірге танышалар, соғыштан соң бірге қойталар. Аларның жиді балалары бола. Міне жетінші бала енді менің как раз папа, менің әтиім. Я никогда бабая, прабабая не видела, но я о нем помню и знаю. И горжусь. Олға дағын шылай тыныш тұрмышта ешерге ясын елі бірсі. Бәйрәм білі, рәхмет сізге. Биек икен талығызыла, қоя икен талығыз. Біз кейте біз туғанларым. Бәхилләшіп қалығыз, біз кейте біз туғанларым, бәхилләшіп қалығыз. Ишке чырып алый ғалымына біздің бабайлар, әтілер неше кетіп, соғышқа кеткенде мына шушын жырлағандар. Шоңа көрі герман кейі деп атала бұл жыр. Бүтін кішіге исәнлік, саулық, иминлік тілеп, исәнлік ішіп, бірге ешіп, тұрғай амин болсын. Желаю всем крепкого здоровья, успехов в жизни, в учебе и, главное, заниматься воспитанием подрастающего поколения, духе патриотизма, любви к нашей Родине. Шулай, 73 йыл элек шушылай тіреп, біздің батырларыбыз жиңу яулап қайтқан. Белгілейінді соғышлы бейрем, әмі біз оны хәр вақыт хәтірді соқларға тиеш. Жиңу бері сау сәләмен, қойдыр жазы біз әйлі. Бүгін 9 май, бейік жиңу бейрәмі шығарылышы. Шит түбәклердегі хабаршыларыбыздың мақсус әзірленген сюжетларынан түзілді. Девам етәбіз. Башқұртстанның Куйырғазы районында туып өскен Халим Жәмил ұлы Бәширов дәхшәтлі соғыш юлларын өткен. Алкені харби бөлігінде бір ел әзірлік өткеннен соң 1943 елда фронтның олғы сызығына жіберілі ол. Бірінші Украина фронтында башланған яу юллары Германия жеріне қадар барып жете. Ләкін соғыш оның үшін 1945 елінің майында түгел, әттағын 2 елдан сыңғына тәмәмлана. 95-ші кешін воқлаушы Халим аға Туймазы шәхәрində сүйіклі қатыны, тыл ветераны Тәхуилә апа білән ғымыр кешірі. Біздің хәбәршілеріміз оларыны жеңу бейрәмі білән құтлап қайтты. Суғыш башланғанда Халим Бәширов Уфадағы моторлар ішілеу заводында әреттіп ебіштіруші болып қызмет қоя. Әбір 1942 елдан Алкені қарби бөлігінде кіші командирлар әзірлеу курсларында көнікмелер өте. Бір елдан енді ұтлық орасат ішіне барып кіре. Сандамир плацдармында 2 сағат ярым артподготовка болды. Шондан соң танковый прорыв. Шондан 2 сутки бойы бардық. Тірі кіші Германияда көрінмейдіре. Ол юртларына кірсаң, етсаң, ішкен шайлары елі ұтыр әлі. Үшінші күні ұрман арасында бір көтеу қолық. Қортылар, балашаға, егілген орбалары бар. Қошқанлар еместі ұрманға. Польша білен Германия шегінде көрсеткен батырлықлары үшін Халим Бәширов батырлық үшін медалі білен бөлекленді. Қаты яраланып, дәваланы өткеннен соң тағын фронтқа кете. Жеңу күнін Берлиннан 80 шақырымдағына орнашқан Загрет қаласында қоршала. Шат Туймазысыма ғырақ мәрні. Дек зоғыл қорыл шайыр төгіл. Ертен поездан шыққаны немецкий железнодорожник келі. Әй, югырып-югырып қаршы келіп, құша құлап алып мені. Гитлер капут, война капут дей. Ондағы шатлықмы көрсеңіз, ол солдатлар, ол немецлар, гражданскийлар, нелер, бүтінісі туған болдық, құйық соғыш біткәсі.
Сугыш Халим аға үшін 1945 елінің майында тәмамланмай әлі. Тоғын да 2 ел Прага шәһәрінде қызмет итерге тұры келі аңа. Прагада әзгіне көзбейлене башлайса, бір неде движение йоқ. Свирепсуют бендеровцы, власовцы. Біздің 7 егет яшлай йоқ бұлларыны. Сугыштан соң хезмәт юлын Караидел районында киномеханик булып башлый Халим Бәширов. Башкортстанда шушы һөнәр ияләре арасында беренче булып атказанган мәдәният хезмәткәре исеменә дә лайык була. Сөйекле җәмәгате тәхвиле белән дә Магинский поселогында каушалар. Ул да тыл ветераны. Үзебез утын әзерлибез. Ир бала утыны яра. Без инде йөп барабыз ниткәнне. Шуннан соң инде җәй булды исә җәйкене подсобный хозяйствонда бар, подсобный хозяйство безнең йөртәләре. 69 ел бергә инде алар. Кызлары Рәйсәгә һәм уллары Ноилгә гомер биргәннәр. Хәзер инде оныкларына һәм турыннарына куанып яшиләр. Мин магазинда да эшли идем, ул мине күреп калды да все. Шулай итеп иләнештек без 48 елдымы? Иләнештек тә шулай итеп менә торып ятабыз, балалар үстердек инде. Хәлим ага 95 яше белән барса да, һаман да руль артына утыра. Машинасында қала шетіндегі бақшаларына күнде диярлік барып ішлеп қойта. Әлі де терімі қалуының себебі қаракетте болу іш яратуды. Режим дня, гимнастика, трудолюбие, ішлеу, ішлеу вечно, от темна до темна. Бәшировлар жиңу бейрәмі ойыннан көп құтлаулар қабыл ете. Өзлерін де түрлі ұшырашуларға шақырып тұралар. Ветераннар хаманда софта. Фәнис Вәтхи, Татарлар, Башқұртстан, Туймазы шәһәре. Житмеш іш йылдан соң Түмән өлкәсенең Матуши Түре ауылында Бүйек Ватан соғышы солдатларына хәйкәл ашылды. Ул әзләне үшләре нәтижәсе дисәк дөрес булар. Узақ вақыт алып барылған әзләнүләрдән соң күпләр яқынларының язмышы хақында білді. Хәзер булачак видеоязмада сез хәйкәл ашу тантанасында күрерсез. Ялутыр районында ғүмер итүче Бүйек Ватан соғышы ветеранларының хатирәләрендә ишетерсез. Әбділхай Мәулет улы Бапшанов Ауаз Бақы ауылыннан аңа 97 яш спортны ярата. Һәр уен төрі үшін жан ата, бүйік жиңу дә бізге менә шулай спорттағы кібік. Қорқу білмәс болуыбыз, үжәтлігі біз арқасында келді дей ол. Суғыш турында аз сөйлей. Бапшым батты бітінде. Барша. Баршағыз. Баршағыз батты, шанда металлар да бітінде батып өтпілі. Әбіз қалдық енді. Суғышқа Шиләбідән 21 яшында кетә, радиотелеграфист була, Финляндия, Эстония үшін суғышларда қатнаша. Бүгін оның көкірегінде батырлық үшін, Ленинградны азат ету үшін медальләрі. Суғыштан ол 1947 елда қойта, туған жерінде Ауаз Бақыйда ауыл хұжалығын үстіруге көп күш қоя. 46 ел колхозда ішілей. От қозанған ауыл хұжалығы қызметкәрі есімін ерті. Ә оның яқташы Әбділхай мен Әхмәт ұлы Бапшанов Ослана ауылынан 1943 елда пулеметші болып бірінші Украина фронтына кеті. Беларусия, Польша һәм күншығыш Германияны азат етуді қатнаша. Батырлықлары үшін көп сондағы медальлер білен бүләкләне. Олар арасында 3-ші дәрежедегі Дон ордені да бар. Түндей бұқортымның әлләне қоғасылар өлген. Бұ бүләклерінің бір үлішігіне қолғанлары ауыл музейінде сақлана. Әбділхай Бапшановның хатыны Тайыре, ерінің батырлықлары хақында елі-елі сөйлей. Аптанат пілін соғышқат, әрәнем пұлтабы. Манан керіп кетті, манан сақты. Чайник пілін кіне сөт бейдәтлерейін. Бір ой отты балнычта. Біздің Германияға цайетті шалай соғышып. Берлинға цайетті. Анта Берлинта тоже ұжы соғыш бүткәсті. Яшеніп қалған немецлар. Соғыш бүтіп ұжы мұна победа, победа. Шол вақытта та отып өлтірілген кешілер болып отырыплар. Олар 1947 елда үйленішелер, екісі де колхозда үшлейлер, жиді бала өстірелер. Ауыр ерлер қызметіне енді соғыс шырыннан оқ иелешкен едік, дейді Айра апа.
ура-уран, питалар, бабушкалар белән бергә эшләйен. Әбделхай Мәүлет улы Бавшанов Аслана ауыл җирлегендә бүген сугышта катнашкан бердән бер ветеран. Төмән өлкәсенең көньягында аларның саны бүген 541, ә гомумән Төмән өлкәсендә сугыш ветераннары 11700 кеше. Әтүмәннән 60 шақырымда орнашқан Түрі ауылында Бүйік Отан соғышының 73 йыллығы оңайынан хәйкәл ашылды. Қызыл Тосманы ауылының иң үлкен кішісі Райхана Латыйпова кисә. Бүгін аңа 92, ә соғыш башланғанда 13 яш була. Фронтқа ол өзінің 2 абысын ұзата. Бүтін қалықны праваушайт еттім, мен бүтін үсін праваушайт еттік. Кечкенетен Үш бала қалғайды, яши етмей. Үш жыл бірге ішлеттік, аларын талып күтіп, алар түліп қойды. Бүгін ауыл халқы нихаят батырларыбыз істәлігіне шешәкләр салу мүмкінлігіне ие болды. Представьте, да, вот прошло практически 77 лет, как прошла Вторая мировая война, Великая Отечественная, но до сих пор не было никакого памятного сооружения. Все во благо патриотического воспитания это в первую очередь было сделано, поэтому мы очень рады, что этот день настал. Биредә хәттә туган ил өчен көрәшкән авылдашларының санын да белмәгәннәр. Хәйкәл куелыр алдыннан Әбделҗан Бакыев тикшеренү эшен башлап җибәрә. Хәзер фронтка Түре авылыннан киткән һәр солдатның исеме ташка уелган. Кызганыч, монумент ачылганчы Әбделҗан абый Бакыйлыкка күчә. Аның эшен кызы Алия Бакыева дәвам итә. Исемнәрен ыйгалы бик ауыр иде, потому что сугыш вакытта кем берсин юлдан алып киткәннәр, кем берсин эштән, урманнан алып киткәннәр, ничек эшеткәннәр татарларның исемен шулай язганнар. Кайбер буквалары даже килешеп чыкмай иде. 49 кеше Тура авылының халыгы сугышка киткән. 29 солдатлар авылга кайтмаганнар. Сугышта югалганнар. Без вести пропали. Егерме кеше ауылға қайтқан. Алиса Хисамыддинова үшін бұт антана бек істәлікілі. Бүгін ол хайкәл янында шығыр оқай. Анда аның бабасының да есімі бар. Истәлік үшін фронтқа кетер алдынан Хәрби комитетта түшірілген бірден бір фото сүреті сақланылған. Наш прадедушка Халитуллин Айнатулла ушел на войну в 1941 году, не вернулся. Пришла похоронка, но мы ничего не знали, где он похоронен. И вот благодаря Абдултаяну Манаповичу мы узнали, что он был ранен под Севастополем в боях и скончался в госпитале в 1942 году в городе Керчи. Беркем да бернерсе да онотолмай, батырлар дана мәңгелек. Гүлия Садыйкова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Дәвам итәбез. 93 яшлек Лотфулла Сәйфуллин бүгінгі күнде Оренбург жерлегінде яшәүче 1500 тирәсе Бөйік Отан соғышы ветеранларының берсе. Ул Пономаревка районының Дүсмәт ауылында яши. Шунда ул 40 йылдан артык ғүмерін балалар уқытуға бағышлый. Бөйік Отан соғышында ул Қырымны азат итүде қатнаша. 3 йыл элек бу жерләрне ветеранға тағын барып көрген асып була. Қырымнан Қырымға. Ветеран нинди хисләр кешере? Бұл хақта біздің жерлі хабаршыларыбыз видео язмасында. Екісі түнне Қырымға Чешенский пролив аша десант болып түштік. 150 түрлі-түрлі кораблар, катерлар, мене шулғатлық көп сан болған екен ай. Ну, келіп тіге шығу білән, тіге яры. Ну, ятырак, ну, катердан секіріп күнен шабызе, ну, қырға ол келіп тоқтай алмай бетенді. Шыңнан, не, тіге яр шық түшкәннәрі біз, ярға ята тұрабыз. Әбек көп катерларда юғалдылар. Керіч Йорым отырауы үшін соғыша, Беларусияны озат итер үшін Бағритион операциясында қытнаша. Йораланып, құлтық таяқларына таянып, туған ауылына қойта. Соғыш қатерелері еңіра. Елтенген деген ауыл аңсы тұрында бетіне, біз маяк деген ауылыны алдық, яулап. Оннан тағы 2-3 ауылыны алдық.
Шулай итеп, шул көнне немецлер бізге 10 мәртебе атакаға айттылар. Ну, ол алмадылар. Бізді яңадан қуып түшірмекшілер едіңізге. Деп, Пролевка. Бұлдар алмадылар. Ветеранның көп салыны медаль орденлары орасында ең қадірлесі Зат Вагу. Оланы 1943 елына Қырымны озат ету үшін алы. Бұл жерлерге Лұтфулла Сайфулинға 70 елдан сын яңадан қайтырған насып бола. Ол өзінің 90 яшлық юбилейін Қырымда өткәрі. Санаторияда ветеранның юбилей кешесін зорлап ұйыштыралар. Милләттәшебез соғышқан жерлеріне яңадан көз алды. Кіші яшынан ол оқытушы болырға тілей. Хиялы тұрмышқа оша. 45-ші елна педушилшіше бардым. Жолтыйда бітірдім педушилші. Аннан соңғы елларда завучны бітірдім. Учительский институт бұл Русланда. Аннан педагогический институт бітірдім дейді. Әрембұрда. И 46 ел оқытушы болып ұшыладым. Шоның 32 елі мәктәп директоры болып ұшыладым. Тұрмыш іптәші Рейсе де оқытушы бола. Икі қызы да әлігі білгішілікіні сөйлей. Дұрт қызы түрлі яқыларда ғымыр етсе, бешіншісі Лейле тұрмыш іптәші әм әтесі білен бір ауылда яши. Умарталар білен ғына шығыленмей, боқша өстіре. 9 майда 5 қызы, кеулері, 12 ынығы, 17 ынықшығы барысы да тіп ертқа, елдағыша жиылашақ. Әлгісі вақытта шушындай, ол қызық сынып, бүтін нәрсе білен ешегінгі көрәдір енді, Құдай берген сәлеметлік, міне шушы берген ғымырын, исен со шушыла ешесіне едіп, тілеп зінді. Бүгінгі күнде ветеран яңалықларыны интернет оша біле, социаль шилттер, вайфай, олар 90 яшлік Сайфулин Лұтфулла Мауляулы үшін күнделікке кірген шығыл. Бек Отан соғышына бұ жерліктен барлығы 136 кіші кеті. Бұ күні яу құрында халек болған 68 соғышының есімі хайкалға езілді. Оренбург өлкәсінен Фирза Абсалямова, татарлар. Иғтибарығызға тарихи отан сәхифесін тәғдим етебіз. Бүгін ол Горький паркында орнашқан белгісіз солдат хайкәліне бағышланған. Белгісіз солдатқа хайкел Қозанның тарихи үзәгі Горький паркы мәйданында, Уахитов районында орнашқан. Ил үшін күрешіп, батырларша хәләк болған солдатлар хатирәсі бу. Монумент 1967 елда қойыла. Скульптура ауыр яраланған, күш хәл білән гәудәсін жерден көтәріп, оң қолы білән зарығып күтілген жиңуге ұмтылушы солдатны тасвирлай. Хәйкәл гранит хәм таштан ішләнілген. Скульптора Васил Маликов. Архитекторлар Геннадий Пичуев, Нагорный, Алексей Скориус. Скульптура янында мәңгілік ут, хәм 30 метрлы титан стела. Хәр ел сайын 9 май, жиңу күнендә, хәйкәл янында тантаналы бәйрәм шаралары уза. Халық үткәннәрне хәтерли. Құшақ-құшақ шәшәкләр китерә. Батырларның үлмәс даны бізнің ғымырләргә қушылып балқыды. Яқтырта ұшырны үтіп бізге туфрақ, ташлар, йыллар арқылы.